Армысыздар, біз бүгін сұхбатты Мақтарал ауданының әкімі Бақыт Асановпен жүргізетін боламыз. Бақыт Насырханұлы, жалпы сізбен сұхбаттасудың өзі де бізге оңайға түскен жоқ, өйткені сіздің түсінеміз күні бойына төтенше жағдай орын алған елді мекендерде жүргеніңізді, дегенмен уақытыңыздың тығыздығына орай біз сізді сұхбатқа шақырып келісім бергеніңізге әрине бірінші алғыс білдіреміз. Мақтарал ауданында оқиға 1 мамыр күні орын алған кезде басы қасында жүрген сіз басшысыз, халық зардап шеккен халықтарға көмек қалай беріліп жатыр? Қазіргі біздің өзіңіз айтпақшы 1 мамырдан төтенше жағдай алғаннан бастап, қазіргі халықтың ең бірінші эвакуационный пунктқа 24 эвакуационный пункт ашылып, мынау Атакент пен Мақтарал Жамбыл ауылында сол жаққа жайғастырдық 4000 астам адам. Негізі 5 елді мекені су басты, оның 3 елді мекені қайтып ауылға қайтпаймыз, бізге жаңа үй салып беріңіз деп осындай өтініш жасап, оны өкімет барлығы президенті бастап қолдап 427 үйді құрылысын қазіргіде біз жоспарлап 393 үй құрылысы басталды. 34 компания істеп жатыр. Қазір 73 үйдің несі қабырғасы қаланып, 2 үйдің шатыры басталып, терезесін қойып, жұмыс істеп жатыр, қарқынды жұмыс. Одан бөлек айтқан эвакуационный пункт қазіргі таңда 2 елді мекен, мынау Фирдоуси мен Өргебас елді мекенінде ол ел сөз жерде біз қаламыз деп, оған 1 үйге 17 миллион компенсация несін қаржы қарастырып, оның 50% жаны беріп, допустим, Өргебаста 200-ге жақын үй болса, қазір 164 тұрғын ақшасын жартасын алып, Фирдоусиде 327 үй болса, ол жерде 168 адам қарысын алып, қазір ол 2 елді мекенде өз күштерімен жұмысты үйді бұзып, жұмысты бастады. Соған сәйкес қазір бізде 20 жаңа бастамасын айтқанда 24 эвакуа пункттен қазір 8 қалды. Ол 8-де 996 қазір тұрғылықты жерде халық тұрып жатыр. Эвакуапунктқа келсек, ол жерде халықтың жәнде қазіргі коронавирусқа сәйкес санитарлық эпидемиологиялық несін бәрін жағдайын қарастырып, күнделікті врач пен персонал жұмыс жасап, барлығы мынау антикарантин жәнде септик нелерін бәрін беріп, бәрін жағдайын қарап, күнделікті күндіз түні мынау дәрігерлер неде дежурствода тұр. Басқа да мынау айтайын деген тағы бізге осы төтенше жағдай болғаннан мынау Қазақстан еліне, халқына мен рахмет айтпақшымын. Неге десеңіз, сол бастадан Қазақстанның түкпір-түкпір жерінен облыс, аудан, елді мекен, кәсіпкерлер, нелер, компаниялар, барлығы осы жаққа мынау азық түлік бар, киім кешек, гигиена заттар, соның бәрі келіп, қазіргі таңда осы соның арқасында біз мына елге барлығы несі қамтамасыз етілген. Одан бөлек мына эвакуапунктта біз қосымша дистанционный сабақ ұйымдастырдық. Кейін барып халыққа керекті мұң мұқтажына мынандай не дейді мәдениеттік іс шарада жасап, қанша нелер мынау біздің осы жерде мәдениет, осы жергілікті мәдениет несін қызметкерлерімен және басқа жерден де келіп, олардың күнделікті және көңіліне еңсесі түскен халықтың көңілін көтерейін дедіңіз. Көңілін көтеріп сондай жұмыстар жасалды. Одан бөлек жәнді бізде енді айтқандай, қазір халықтың барлығы өздерін айтқан мұн мұқтажын бәрін, кешегі мал өлім, малдың барлығын компенсация жасап, 10,5 миллиондай ақша төленді. Одан бөлек қазір ауыл шаруашылық дақылдарын өз жерде оны да қазір есептеме жасап, оның төлемін жасайын деп жатырмыз. Біз бастамасы 7336 гектар деп едік, қазіргі таңда 6000 гектар. Соны қазір егістік, бізде Өзбекстан көрші ел, мына 43 спецтехника жіберіп, чизел сеял культиватор жіберіп, қазір оны 2000-ге жуық қазір мақтасын егіп, шетпен әкеп. Ол кісілер көмектесіп жатыр. Одан бөлек мына біз қазір құрылыс жүріп жатқан жерге Өзбекстан шегесі кеп, мына ГПС, гравийный песчаный смес дейді, сонымен құммен, онымен қамтамасыз етіп жатыр. Кейінгі жай айтқанда мына не дейді, жеке құрам. Кешегі мына біздің мына әскери қызметкермен мына төтенше жағдайдың әр облыстан келіп,
мына елге, халыкка үйдүн мына биринчиден үйдө калып кеткен заттарын чыгаруу, кийин барып азыркы үй бузууду, үй бузгандан кийин ошол жерде строительный мусор чыгат, анын баарын чыгаруу техникасы менен, адам менен баары көмөктөшүп, энди азыр мына туракты жагдай туракты болуп, ошол жумуш жасап аткан болсо жагдай бар. Элдин энди биринчи кезек биз азыр айттык го, жанды үйдү баштап каркында курулуш жасап, ошол жерде инфраструктура дейди. Одан бөлөк болгон азыр баар жерге газ менен газ тартып атыр, ауыз суу тартып атыр. Кошумча жанды нени канализация болот. Жергиликтүү ал үйдүн салган кезде үйдүн ичинде баарлык коммуникация, туалет, ванна сууну жасап атыр. Осындай курулуштун баары параллельно үйүмө жүрүп атыр. Кийин тагы да айтатын, бизге кечээ айткан Усманов, Алишер Усмановдун жанында осындай элге ар отбасыга 1000 доллардан он газ мына 373 адам акчасы түшүп он алды. Жалпы 5000 астам адам эт, азыр анын баары списокчтен түгөндөп, каржы күндөлүктө түшүп атат. Одан бөлөк ар адам басына 100 000 теңге мамлекеттен компенсация, ону да азыр мына уже түгөндөп, осы неден баштап уже каржыны азыр счеттарына түшүрөбүз. Яғни Өргебас пен Фердауси елді мекенінің тұрғындары 8,5 миллион теңгені қазір алды. Қалған 8,5 миллион теңгені құрылысын бітіргеннен кейін қолдарына алатын болады. Бас аяғы 17 миллион. Бас аяғы 17 миллион. Қазір 50% ақшасын аударып, неге десеңіз, ертерек стройматериалды алып, бәрін жанды жұмысын тауып, құрылыстың фундаментмен кабыргасын көтеріп, шатырын жасап, содан кейін қалған тағы 25-25%-дан қалған 50%-ын аударып береміз. Ал іске жарамсыз болған жеңіс елді мекендер. Жеңіс жаңа тұрмыс, достық, үш елді мекен, біз айтқан жаңа микрорайон Мырзакенттің жанынан бұрыннан біз жоспарлаған план, детальный план деп жасап қойған, сол жерге қазір 427 үйдің атып жасап, қазір 383 үйдің құрылысы басталды. Сол үйдің құрылысына байланысты әлеуметтік желілерде сын шығып жатыр. Құрылыс сапасыз салынып жатыр. Осыларға не айтар едіңіз? Құрылыстың сапасына келетін болсақ, мына құрылыстың бірінші жобасы мен құжат дайын. Ол оның бәрін экспертиза. Екіншіден құрылыстың қазіргі өзде мына технадзор қадағалаушы мекеме бар. Одан басқа мына бәрі келіп жатқан стройматериал сертификациядан өтеді. Бетон болсын, басқа несі материал болсын. Үшіншіден жеке адам салған кезде ертең мынау допустим жеке Фердауси мен Өргебас біз талап етіп жатырмыз, ол фундаменті биік болу керек, несі қабырғасы обязательно кірпіштен болу керек, ешқандай сырец саман не болмайды. Сол сияқты бұл жерде біз қазір оның конструкциясы өзіне келсе, астындағы сейсмопояс, жанында мына колонна шығарып бетонны, железобетонны, үстіне сейсмопояс құйып, ол біздің мына Мақтаарал ауданында 8 балдық сейсмика регион, соған сәйкес ол салынып жатыр. Бұл жерде енді сіз өзіңіз айтпақшы, сырттан айтып осындай өзі көрмей болжамдап оның сапасы жоқ деген, мен оған оның бәрін бекер әңгіме. Неге десеңіз, айтып отыр қазір сейсмика сәйкес, мына конструктивный үйдің барлығы, ол жеке адам бұндай үй сала алмайды, мына сен сапасына қарай. Дұрыса біздің компаниялар айттым ғой, жаңағы неге мынау строительный норма и правила соған сәйкес бәрін салынып жатыр. Сапасы өте жақсы үйлер. Кейін кеше айтқандай айттым ғой, ішінде оның бәрі коммуникация болады, жылы су, ыстық су, туалеті болады жанында, айнасына 8 сотық жер. Кейін одан бөлек оның бәрі жерінде айттық жанында сквер жасап, қосымша үлкен жол жасап, кейін 1200 орындық мектеп, 280 орындық балабақша, қазіргі мына фельдшерско-акушерский пункт, опорный мына трек, полицейский трек болады. Осының барлығы саны бір жаңа микрорайон болады. Оны мен ойлаймын, халық қазір енді біреудің несіне көбісіне сенбейді ғой, неге десеңіз өздері барып көзінен көріп жатыр ғой, ертең барғаннан кейін кіргеннен кейін өздері көреді қандай ол жаңа микрорайонда қандай үйдің өз несін. Мен ойлаймын, халық оған ырза болып қуанады деп. Жан жақтан айтып жатқан сынның бәріне жауап беруге мүмкіндік. Қараңыз, 1 мамыр күні орын алған кезде көбінесе халықтың айтқаны, неге бізге ескерту жасалмады деген сындарын айтып жатты. Осыған не айтар едіңіз? Неге, шындығында неге ескерту жасап үлгермедіңіздер?
ескерту жасау мынандай. Біз 11:30-да бізге хабар келгенде, әлеуметтік жүйеде көрген кезде, бізде, допустим, райотхоз деген бар да. Олар біздің канал су сияқты шаруашылық дос каналмен келеді. Дос канал басшылығы Өзбекстанда. Сол Өзбекстанның біздің райотхозбен ЧС-ке шақырып деген кезде, біздер олармен хабарласып тұрғанда, мынау дос каналының главный инженері сөз айтқан едік, осындай не болатыр сіздерде. Ол кісілер айтты, бізде плотина жабып, бірақта жызақ жақ кетіп жатыр. Енді біз кейін 4-5 сағат өткеннен кейін біздің мынау центральный экологиялық коллекторға су келе бастады. Біз оны тағы да айттық, бізге су келіп жатыр ғой дедік. Олар айтты, су біз аздап мынау центральный коллекторға өзі 120 кубометр су секундына өтетін жерде соған аздап жіберіп жатырмыз деп, ешқандай сіздерге қауіп жоқ деді. Бірақ та біз өзіміз оған қарамай, біз өзіміздің төтенше жағдайлар комиссияны жинап, оған дайындық жасап, енді халықты ертерек шулатпай, бірақ та 6 автобус, 3 КамАЗ адам таситын бір пазик бәрін дайындап, балдардың бәрін жеке сөзде басына жүрдік. Түнде біз өзіміз барып, басына барғанда уже халықтың өзі үрей боп, паника боп, даже жетісайдың өзінен бастап, жетісай басады, бәрі басады деп көбісі шығып кеткен. Біз бірақ та барғаннан кейін автобуспен қалған адамның барлығын шығарып алдық. Енді көбінесе енді адам пенде ғой, бұл жерде мынандай да, енді халық біз мынандай ертерек айтып, ертерек айтқанмен олдай топан суды, пәлен миллион кубометр су, допустим, оны топан суды ұстап қалу, оны алып қалу. Мен бір нәрсеге қуанамын, адам шығын болған жоқ. Ең бірінші, енді қалған бәрі дүние келер, енді халқына несінде түсінемін, назын басқасын. Бірақ күнде дүниесінен айырып қалуы емес. Дұрыс қой, жылы төсек, жылы орны жинаған мүлігі өмір бақи. Оның бәрін түсінемін. Мен айттым, халқының алдында да оның бәрін тыңдадық, естідік. Бірақ та біз айтқандай, біз өзіміз сол күн бастап неған кезде осындай іс-шараны жасадық. Сол күн түнде уже бізге облыстан келіп, басқармалар бәрі келіп, штабты өзі құрып, уже штаб жұмыс бастады. Біз мына айтайын дегенім, бірінші нәрсе біз ол жерде қанша су келіп жатқанын білмедік. Бізге хабар сондай тимеді да. Сөйтсек кейін есептеп, кейін уже біліп жатырмыз ғой, да. Пәлен миллион кубометр су деген ол өте үлкен су келген. Сол үшін мен айтамын, ең бірінші қуанарым жәнде халықтың адам шығын болмаған. Ең бірінші сол. Денсаулық болсын, қалғанын бәрі айтады ғой, бұдан кейін қазір Қазақстан бойынша айтып отырмын ғой, бәрі көмектесіп, кілемі бар, киім бар, басқасы бар. Ертең құдай қаласа үйге кіргенде тағы да келіп біз қосымша мына бытовой дейді ғой техникасы, сонда алып береміз деп қанша нелер жүр енді. Әрқайсысының үйіне кіргенде олар, мен ойлаймын, бұның барлығы естен шығады енді. Бұл да енді кеше көпшілік айтады, енді көршісінен көріп жатқан жоқ, мына алланың бізге берген сыны шығар дейді енді. Енді осындай оқиға болды енді біздің. Өзімізде білесіздер, аудан жаңадан біз аты ескі болғанмен жаңа өзінің тарихи орнына келіп, енді ауданды мынау қолға алып, жоспарлап жұмыс істеп жатқан кез еді. Мына қосымша мынандай бір қиын жағдай болып келіп туындай болды. Иә, уақыт емші. Арада уақыт өткеннен кейін, халық қайтадан өзінің жылы төсегіне оралғаннан кейін барлық сын да пікір де ұмытыла берер. Бірақ халықтың барлығы жылы төсегіне шамамен қай уақытта кіреді деген жоспар бар. Біз қазіргі жоспар бойынша мынау тамыздың біріне дейін сабатқан тамдарымызды осын бітірсек деп жоспарлап отырмыз. Екінші және екі елді мекен бойынша енді ол жеке не сабатқан, оларға да айтып бірінші 42-ке дейін аяқтайық деп сол жоспар сондай. Ол жай айтқан мына бұл жерде компания жұмыс істеп жатса, мына жаңа Феодосиямен бірге бастады, ол жерде біз қосымша біздің мемлекет қызмет бір орынбасарды қойды, басқа көрші ауданда да келіп жұмыс істеп жатыр. Ол жерде келіп мына проект мына қызыл сызық болу керек, ертең мына көшені біз асфальттаймыз, мына жерде мына үйді бір қатар болса, мына несі шатыры бір неден цветтен болса, кезде мына ауылдың жаңадан көркі болып ауыл жаңарады деп сол сияқты олармен де күнделікті ол жақта жұмыс жасап жатырмыз. Соны жоспар мынау жаңа таңбен бірінші тамызға бітірсек, екі елме бірінші 42-ке бітірсек, бәрі жағдайды қарап жұмыс жасап жатырмыз енді. Сізбен сұхбаттасуға келгенге дейін Фирдоуси мен Өргебас елді мекенінің тұрғындарымен жүздескенде, шындығында тұрғындар
үйін бастайын десе, әлі қызыл сызық анықталмаған екен. Ке, ол қызыл сызық деген ол тез анықталады. Ол айтты ма, біз архитектор қазір келіп, олармен біз бірінші олардан түсіндірме жұмыстар айтып, эскизный проект жасап бердік. Мына үйдің мына несі қандай болу керек, фундаментін биіктігі қанша, қабырғасы қанша, біз өз нормаға сәйкес шатыры мынандай болса деп. Қызыл сызықты ол бір күндік жұмыс, ол алып қазық қағып бір көшені тікелей ұрып несі кең планға сәйкес. Одан қиыншылық оларда, біз оның алдында олармен сұхбаттасып кездеспей болдымыз ғой, олар бәрі қолдап отыр, дұрыс деп отыр. Және мына эскизный жатқан проектіде жобаны да көрсетіп отырмыз. Дұрыс, мен айттым ғой, ауылдың қазіргі сол екі ауылдың бәріне асфальт төсе. Анау Фирдоусиде уже ауыз судың несі жаңадан ауыз, бұрын тозы жеткен еді, уже жаңадан ауыз сулады. Өрге бастап ол жерде счетчик қойып ауыз су істелген еді. Оны қазір мына бәрін қайта қайта промывка жасап, несін насосын ауыстырып, онда анау хлорированный жасап жаңалатып жатырмыз. Сол үшін ол жақта қызыл сызық қой, бәрі үйдің бәрі көшесі салынады, ол жақта жаңадан фаб салынады, және де тірек полицейский пункт салынады. Соның бәрі енді сол жерде жаңа там болып, несі жарқырап шатыры, көшесі тура болып тұрса, сол кезде оның бәрі ертең жаңадан ауыл көркі басқа елге көзге тартымды қуаныш не болады деп ойлаймын. Өрісте өлімге кеткен малдардың саны қанша екенін анықтадыңыздар ма? Саны бізде анықтағанда общий 931 мал, неге жалпы біз неден тазалаған кезде сонша мал шыққан, оның астында бәрі сырғалаған мал, бәрі Өзбекстанның малы. Бізде бар болғаны 22 азаматтың малы, 297 мал біздің мал болып шықты. Оған жаңағындай 10.4 миллион компенсация төленді алды. Төтенше оқиға ол кімге болса да оңай соқпағаны белгілі. Түркістан облысының өте жаңағы мүмкіндігі бар, төтенше кезінде қалай жұмыс істеу керек екен. Өйткен бұған дейін арыстың оқиғасынан тығырықтан шыққан Түркістан облысы ғой, бұл тығырықтан да шығар. Бірақ 1 мамыр күні оқиға орын алған кезде басы қасында жүрген басшының иығына үлкен жүк түсетінін түсінеміз. Үлкен жауапкершілік, сол жауапкершіліктен, сол қиыншылықтан сіздің өзіңіз қазіргі таңда қалай шығып жүрсіз? Халықпен бірге, халықтың барып жүрген кезде мұқтаж көргеннен кейін сен жүруің керек. Біз айттым, 1 күн 2 күн ұйықтаған жоқ мен. Анау уайым болып, басқа болып, бұл қалай болды. Екіншіден бұл жерде мынау біздің Өмірзақ Исаевич, Өмірзақ Шөкеев мырза, біз кеше арыстан болған кризис болған, соның бәрін алып шықты ғой бәрін. Ол тез арада бітіріп жатыр. Сол кісінің өзіне айттым, түнде келіп штаб жұмыс істеп, ол өте маған үлкен көмек болды. Ол жерде бәрі маман жиналды. Мынау біздің мына ауыл шаруашылық жағы, құрылыс жағы, мына тұрғын үй, мынау ЖКХ жағы, кеше келген мынау тәжірибесі мол бірінші орынбасарымыз Қосман Қайтаевич, Айтмұхамбетов деген мырзалар, осының бәрі тірек болып бір ауыздан бір неден бізге осы маған дем беріп осы жүрдік. Осымен айтайын деген, өзімнің аппаратқа да, осы бәрі облыста жүрген мына қызметке бәрі рахмет. Осы бәрі көрсетіп бізге қолын ұшын созып, елге, халыққа ешкім аяған жоқ жұмыс істеп. Өмірзақ Исаевич өзі күнделікті келіп Өзбекстанға барып жағдайды біліп, осы бәрі келіп мына облыстың орынбасары күнделікті 2-3 жүріп, біреу постоянно осы жерде болып, басқарманың басшылары барлығы осы жерде кәдімгідей жатып жүріп атсалысып жұмыс істеді. Айтамын, біздің мынау ол жерде қиын жер, жаңағы ауданымыз тарихи орын келіп бізге мынау өзіңізбен коммуникация мен мынау сфера обслуживания, допустим, элементарный әжептәуір шай ішетін жер, әжептәуір жататын жер жоқ. Соған қарамастан квартира жатып, басқа осы жерде жатып бәрі жұмыс істеді. Соның бәрі мен ойлаймын бізге маған тірек болып көмектесті. Екіншіден халықтың өзі барып барғанда мұқтаж көргенде қалай болды, сен бір нәрсе деп айтып ешқандай ол демалу басқа деп ой болмайды. Халықтың көңілінен шығып осы жағдайын ертерек мынау үйіне кіргізіп жағдайын жасап, соған біз қызмет істейміз. Ақыры біз осы жүкті алдық па, соны алып жүру керек аяғына шейін. Жақсы сөз жарым ырыс дейді ғой. Сұхбатымыздың соңында халыққа айтар сөзіңіз болса, мархабат. Қазақстаныма рахмет айтамын. Түкпір-түкпірден келіп бізге көмек көрсетіп, облыстан
любой ауданнан, елден, бір кішкентай мекемеден де келіп қолын ұшысып жатыр. Мынау орталық складқа келіп жатыр, эвакуационный пунктке келіп жатыр. Мынау жатқан басында елді мекен жүрген адамдардың басына беріп тамақ беріп жатыр. Соның бәрін жасап жүрді. Мен айтайын деген мына халыққа, өзім мына ауданның халқына айтам, ризашылығым айтам, рахметін айтам. Осының бәрін шыдап, басында ашу болды, оны түсінікті. Бірақ та оның бәрін кейін түсініп, осындай біз енді не болса қатты айтсақ кешіресіз деген соның бәрін түсініп, действительно ел халық без внимания не остались. В каком плане? Потому что мына президенттен бастап, үкіметтен бастап айттым ғой жаңа, бәрі айтқан орынды несін бәрін орындап, көңілі орындап шығып жатыр. Айтқан халықтың өз мұқтажын. Поэтому шыдамдық керек, кейін айтам, өзі сайдасы уақыт, не дейді? Уақыт емші. Иә, уақыт емші, уақыт төреші дегенде оның бәрі осы бәрінің қалпына келеді. Бұл да ұмытылады. Өмірде басқа әлемде де талай төтенше жағдай болып жатыр. Онда біз басымызды ойламаған, бізді осындай елді, осы бізде су жетіспек жерде су осындай топан су басады деп, ол біздің ойға да түске де кірмейтін нәрсе еді. Сол үшін халыққа рахмет айтым, шыдамдық, ауызбіршілік осының бәрі де өтеді. Бақыт Насырханұлы, алтын уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Ең бастысы сіздің өзіңізге, жеке басыңызға денсаулық тілейміз. Ауырмай аман болыңыз. Ал Мақтаарал ауданының гүлденетініне, көркейетініне, төтенше жағдайдың орны қайтадан қалыпқа келетініне біз сенеміз, сенім білдіреміз сізге. Аман болыңыз. Рахмет. Қадірменді көрермен, назар салғандарыңызға алғыс білдіреміз. Бізге бүгін сұхбат берген Мақтаарал ауданының әкімі Бақыт Асанов болатын. Сау болыңыздар.